Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Абайдың 175 жылдық 175 жылдығында Хакімнің 45 қара сөзін талдауды, оның ішіндегі белгілі бір ұғымдарына үңілуді негізгі мақсат қойған болатынбыз. Бүгінгі талданбақ қара сөз 10-шы ғақлиясы. Дәстүр бойынша әуелі мәтінді белгілі бір бөлігін оқимыз, содан кейін ары қарай өз ойымызды, өз түсінігімізді іске қосамыз. Абайдың бұл 10-шы қара сөзі бала тәрбиесіне қатысты. Енді әуелі оқиық. Біреулер Құдайдан бала тілейді. Ол баланы не қылады? Өсем орнымды бассын дейді, артымнан Құран оқысын дейді. Қартайған күнімде асырасын дейді. Осыдан басқасы бар ма? Балам орнымды бассын демек не сөз? Өзіңнен қалған дүние иесіз қалар дейсің бе? Қалған дүниенің қамын сен жемек пе едің? Өліп бара жатқанда да өзгеден қызғанып айтқаның ба? Өзгеге қимайтұғын сенің не қылған артықша орның бар? Балаңның жақсысы қызық, жаманы күйік. Не түрлі боларын біліп сұрадың? Дүниеде өзіңнің көрген қорлығың аз болды ма? Өзіңнің қылған иттігің аз болды ма? Енді бала туғызып оны да ит қылуға, оған да қорлық көрсетуге мұнша неге құмар болдым дейді. Айтқандай ақ, баланың тәрбиесі қазақтың балаға деген қарым-қатынасын айтып жатыр. Сонда қазақтың жалпы мына баланы тудырудағы мақсаты өзім орнымды бассын дейді, өліп қалсам артына Құран оқысын дейді, қартайған күнімде асырасын дейді. Міне, осы ғана деп есептейді. Достым, басқасы бар ма дейді. Ал Абайдың айтуында бұл емес, басқа өлшемде Абай қарап отыр. Сонда мына осы жалпы сапалы ұрпақ мәселесі деген үлкен ұғым, осы жерде біз мына айта кеткіміз келеді. Құнанбай мен Абайдың, мысалы, Абай жолында қара сөзінде айтылады ғой, мысалы, Абай әке мен баланың арасында бір сөз шарпысы бар. Сол кезде Құнанбай, сен жаңа орысшылсың, сен тым жайдақсың, шыңырау болуың керек деген секілді дүниелерді айтады. Сөйтіп былай қарап отырсаң, бір сөзден жеңген адам секілді болып тұрады. Бір әке мен баланың арасындағы Абай жолы романында шарпысу бар. Сонда Абайдың бір әкеге қарымта қатқан мынандай бір жолы бар. Сен мықты болсаң дейді, Құнанбайға айтып отыр ғой, өзіңдей ұл тудырып ал дейді. Құнанбайдың Абайға айтып отырғаны бар ғой, сен мықты болсаң өзіңдей ұл тудырып ал дейді. Осы ұғым, осы ұғымнан ақ біз Құнанбайдың өмірге шындығында арманның орындалғанын, Абайдай ұлдың дүниеге әкелгендігін, яғни Құнанбайдың бүкіл арман мұраты осы бір ақ ауыз сөздің ішінде дамылдап тұрғандығын анық түсінуіңізге болады. Абайға сондай сұрақ қойып отыр, сен мықты болсаң өзіңді ұл тудырды отыр. Сонда Құнанбай өзінен асырған, мына қазақтың бір сөзі бар ғой, бір бала өте туады, бір бала жете туады, бір бала кері кетеді туады деп. Сонда өзінен өте ұлды тудырған іші сезіп тұр ғой. Абай енді ондай ұл тудырды ма? Әрине, үлкен жауап, біз оғанда кейін келетін боламыз. Сонда мына қазақ Абайдың өз өлең өлшемінде туғызған ата-ана жоқ, туғызарлық бала жоқ дейді. Сонда әуелі дейді, ата-ана туғызған ата-ана жоқ дейді. Бала туу үшін ата-ананың парасаты, ойлауы, балаға деген талап басқа болу керек дейді ғой. Содан кейін барып туғызған ата-ана жоқ, туғызарлық. Содан кейін барып бала озат дейді. Енді мына жалпы қазақтың арманы сол ғой, бір бала өте, бір бала жете, бір бала кері кетеді туады деп. Адамның арманы сол өзінен өткізетін бала тудыру. Ол өзінің өмірде кеткен есесін, кеткен кемшіліктерінің барлығын адаммен балалыққа алады ғой. Сондықтан Абай осы дүниені айтып отыр енді. Артымнан балам Құран оқысын десең, тірлікте өзіңнің жақсылық қылған кісің көп болса, кім Құран оқымайды? Егер жаманшылықты көп қылған болсаң, балаңның оқыған Құраны неге жетеді? Тірлікте өзің қылмаған істі өлген соң, саған балаң кәсіп қылып бере ала ма? Ақирет үшін бала тілегенің балам жасында өсін дегенің. Егер де ержетсін десең, өзің ержетіп ата-анасын тұзақтан құтқаралық бала қазақтан туды ма екен? Ондай бала сенде екен, сенің еліңде ел асырап өсірмек пе екен дейді. Жаңа тура біз айтып отырғанымыздай, бірінші ата мына бала туу үшін, бала мықты болу үшін әуелі ата-ананың мақсаты биік болу керек. Шындығында мына біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Осы
зерделі бала, мына кісілікті бала адамның белінен тумайды екен, ол әкенің рухани халінен туады екен. Сонда мына қазақтың бір мақалы бар. Әкенің ердің көңілі, менде әкен айтып тұр ғой, ердің көңілі жүкті болмай, ер тумайды дейді. Әуелі әкенің көңілі жүкті болу керек екен. Сондай ол тудырсам деген. Біз мына көбінде мына жерік мәселесі тек әйелде ғана деп есептесек, ол әкеде де болу керек екен. Сонда мына осы жерде Мәшһүр Жүсіптің де бір айтпа ойын қосақтай кеткім келеді. Мәшекең айтады ғой, мына қазақтың бала тәрбиесіне байланысты айтады. Мәшекең айтады, қазақтың дейді баланы өмірге әкелу дейді, қазіргі мына қазақтың баланы өмірге әкелуі бұқаның дейді қашырға артылғандай ақына болып қалды дейді. Яғни тым жеңілдеп кеткендігін айтып отыр ғой. Сонда осы Мәшһүр Жүсіптің тағы бір сөзін айта кетуге мәжбүрміз. Мына ер екі тумай болмайды дейді, мына адам екі тумай болмайды. Екі туу дегеніміз мына дүниеге адам бір рет келеді ғой, оны бір туу деп есептейді Мәшекең. Сосын мына дүниені танып, өмірдегі мағынаны танып, келгендегі мақсатын тануды дүниеге екінші келу деп есептейді. Сонда ер екі келмей, дүниенің екі тумай мәні шықпайды дейтіні сол. Сондықтан мына бірінші соны екі туу дейді екен, адам дүниеге қайта келгендей болады екен. Егер мына өмірдің нарқын таныса, не істеу керекін білген кезде ол дүниеге қайта келген адамның сипатында болады дейді Мәшекең. Ары қарай айтып жатыр енді, қартайғанда асырасын десең, ол да бір бос сөз. Әуелі өз қаруың қайтарарлық қартаюға жетесің бе? Жоқ па? Екінші балаң мейірімді болып асырарлық туа ма? Жоқ па? Үшінші малың болса кім асырамайды? Малың жоқ болса қай асырау толымды болады? Баланың малтабарлық болары, малшашарлық болары ол да екі талай. Қош Құдай тағала берді, оны өзің жақсы асырай білесің бе? Білмейсің. Әуелі өз күнәңді өзің көтергеніңмен тұрмай, баланың күнәсіне тағы ортақ боласың. Әуелі балаңды өзің алдайсың, әне оны берем, мұны берем деп. Басында балаңды алдағаныңа мәз боласың. Соңыра балаң алдамшы болса кімнен көресің? Боқта деп біреуді боқтатасың. Кәпір қиянқы. Осыған тимеңдерші деп оны масаттандырып әптен тентектікке үйретіп қойып, сабаққа бергенде молданың ең арзанын іздеп, қаттанса болды, қусын болды деп пәленшенің баласы сені сыртыңнан сатып кетеді деп, тірі жанға сендірмей, жат мінез қылып, осыма берген тәлімің осы баладан қандай қайыр күтесің дейді. Сонда мына бір баланың тәрбиесіне байланысты айтып жатыр. Баланың күнәсін ортақ боласың. Өзіңнің күнәң аз да, енді баланың ортақ боласың дейді. Осы жерде біз мына Ницше деген немістің ұлы философының белгілі бір балаға байланысты бір пайымын айта кетуге тура келіп тұр. Сонда мына Ницшенің Заратуштра осылай деді деген үлкен трактаты бар, енді оны қолымда, қағазда қатынасы бар адамның барлығы біледі деп есептеймін. Сонда мына Заратуштра осылай деді деген кітапта мынандай сұрақ қояды. Сен жассың дейді, үйленгің келеді ғой дейді. Бірақ дейді, сенің дейді бала әкелуге, әке атануға сенің құқың бар ма дейді. Бала әкелуге сенің мына құқың бар ма деп сұрақ қояды. Және неше сұрақ қояды дейді. Сен өзі дейді, неше айтады, сен өзі мына жалғыздықтан үйленіп жатырсың ба? Мына жалғыз қалғаны жалғыздықтан қорқып үйленіп жатырсың ба? Жоғаны әлде жануарлық бір инстинктпен дейді. Бір жануарлық, жыныстық құмарлықтан болып үйленіп жатырсың ба? Сен осы нәрсені әуелі ажыратып ал дейді. Сен бірінші әке болуға дайынсың ба дейді. Адамды дүниеге әкелуге дайынсың ба дейді біріншіден. Екіншіден сен мынау жалғыздықтан шаршағаннан болып үйленіп жатырсың ба? Жоқ, әлде мына бір белгілі бір жыныстық құмарлығыңды қанағаттандыру үшін, жыныстық құмарлығыңды басу үшін үйленіп жатырсың ба дейді. Сен әуелі осы дүниеге жауап беріп ал дейді. Неше айтады. Сонда дейді, Ницшенің ойынша дейді, мына Ницше дейді, мен баланы дүниеге әкелу деп есептеймін дейді, екі ерікті адамның өзінен асырып бала тудыруын мен бала туу деп, яғни өмірге бала әкелу деп есептеймін дейді. Ницше осылай деп айтады. Сондықтан мына жаңағы күнәлі болмау деген нәрсені айтып отыр ғой. Яғни мына
Batıs'ta mına balanı şarmaşlık közüretinde karaydı. Ol balanı jeneğe şarmaşlıktan kural üretinde karaydı. Biz sekilde jeneğe Abay'dan ayıp otkandağında Kur'an okusun artında oranımda basıp turğudan emes, şarmaşlıktan közüretinde karaydı. Sonuqtan oğan bir ülken payın parasatpen karaudu aytadı. Yani mal tilesiñdir deyende kıskası osu onşı kara sözünün akırlasuğu mına balağa baylanıstı. Sonuqta mına biz aytat Abay'dan aytıp otkanı mına bizdiñ beş aq minuttık lezzetimizden yani mına bir bala japa şegip kalmay ma. Yani bala degenimiz ülken senin akmaktığına biru nege küyüp ketuw kerek deydi. Sonuqta mına äke dünyaga balanı äkelu üşin äwele oylanuw kerek. Mına Kapernaum degen bir film bar, sonda da mına jawapsız äkeniñ ömiri aytılat osu kinoda. Sondagı ömir bakıy nalıp ötken balanın kaygısı aytılat. Yani bizdiñ 5 minuttık bir lezzetimiz üşin biru japa şekpeu kerek. Sondan mına neşe men Abay'dıñ aytıp otkan oy bir jerden tawsat. Sen özüñden yani mına özüñe eskertkiş deydi. Bala degen sen özüñe koyup ketken eskertkişin deydi. Sondıqtan özüñden balanı asırıp tuldıru kerek deydi. Yani eki erkekti adamnıñ menin oyumşa neşenin jaña sözün biz qaytalawğa mäjbürmiz. Eki erkekti adamnıñ özünen asırıp bala tuldura aluw deydi. Özünen artıq şarmaşlıktağı balanı tuldura aluwdı aytadı eken. Sondıqtan bul bala mäselesi mäñgilik mäsele. Abay tuğra osı mäseleni aytıp otur. Qazaqtıñ sol özüñden asıra ul tuwduru, mına bala tuwduru ol armanı, sonuqtan osı arman eş qaşada joğalmaw kerek dep esepteymiz. Bala özüñdiñ ömirde ketken kemçilikteriñdi, ättegen aylarıñdı alatın, armanıñdı, ümitiñdi jalğaytın ol ülken şarmaşlık kuwat dep esepteymiz. Sonuqtan Abay balağa jañagı öte bir jeñil qarap, пәленче жаңағы молданың ең арзанын жалдайтын қаттанса болды, қу болсын бол пәленчені алда деп берген тәлімін ол балаға берген тәрбие емес. Осы баладан ешқандай қайыр болмайды дейді. Бұра айланып келгенде елге опасыздық қылатын, халыққа опасыздық қылатын бала осындай тәрбиенің негізінен суатынан тамыр алады дейді. Абайдың айтып отқан бала тәрбиесіне байланысты айтпағымыз осы. Құрметті көрермен қауым, biz 10 çıkara sözünde ayağına yetken sekildimiz. Osmen sözümüz tamam. Kelesi kez eskenşe aman sağ olunuzlar.